Kitap bilim buğağı, bilim ömür şırağı. 2 sәуір халықаралық балалар кітап күні. Мерекеге орай отбасылық кітапханада сиқырлы кітаптар әлемі атты байқау өтті. Шара мақсаты кітапхана мен оқырман арасын жақындату. Жыл өткен сайын кітапханаға келушілердің саны артты дейді шара ұйымдастырушылары. Халықаралық балаларға арналған кітап күні 1956 жылдан бастап халықаралық кеңестің шешімімен жыл сайын дат жазушысы Ганс Христиан Андерсеннің туылған күніне орай атап өтіледі. Көптеген елдерде балалар мен жасөспірімдер кітабы апталығы аясында әлемнің үздік кітаптарына арналған байқаулар, көрмелер, конференциялар мен фестивальдер өткізіледі. Бүгінде Шымкенттегі отбасылық кітапханада сиқырлы кітаптар әлемі іс-шарасы ұйымдастырылды. Bugün bizim kitapkanada, otbasılı kitapkanamızda kalanın 15 kitapkana bölümşelerinin turaqtı okurmandarı katısuda. Bu bizim baykauımız bir ay burun əlumetlik jelilerde jariyalanğan bolatın. Baykaudun şartları, ereceleri aldın ala jariyalanıp, mine bugün 8-ci sınıf arasındağı baykau ötküzgeli oturmuz. Бүгінгі біздің шарамызға біздің жергілікті ақын жазушыларымыз, балалар жазушылары келіп отыр. 15 кітапханамыздың тұрақты оқырмандарынан 15 және отбасылық кітапханадан 16 оқырманымыз қатысып отыр. Байқауымыз 5 турдан тұрады. Жаңағы өзін-өзін таныстырады, өзінің сүйікті өлеңін мәнерлеп оқып шығады. Одан кейін ұяшықтар бойынша тапсырмалар беріледі, соны табады. Жаңағы бір үзінді оқытылады, айтылады. Ақын жазушылардың соның шығармасын анықтап айтып беру керек. Және ең бесінші соңғы туры логикалық сұрақтар беріледі. 75 мың оқырманы бар кітапханада қазір 417 мың кітап қоры бар. Мереке кеш соңында қатысушыларға жас ерекшеліктеріне қарай түрлі жанрдағы кітаптар тарту етілді. Сондай-ақ балалар әлемінің шығармаларымен танысам деушілерге де мекеме есігі күнде таңғы сағат 10-нан кешкі 6-ға дейін ашық. Мұндай шаралар өскелең ұрпақтың кітап оқуға деген қызығушылығын арттырады деген сенімде кітапханашылар. Бұл үлкен лайшалып қалған кезде жас ұрпақ, жастарды әдебиет сүйігі, рухани жаны бай болуға тәрбиелейтін ерекше құмарлық танытатын күннің бірі бұл халықаралық деңгейде аталып жатыр. Маңыздылығы соның өзінде. Сондықтан біздің Қазақстанда бұл да осы үлкен деңгейде аталып өтуге тиіс деп ойлаймын. Қазіргі кезде мына ұйымдастырып жатқан біздің мына кітапхана ұжымы осы бағытта үлкен жұмысты атқара берсін. Жас ұрпақты кітап сүйігі, жан жақты тәрбиелеуге мынау біздің қазақ халқының салт дәстүрін жас кезден тәрбиелеуге оларға деген ерекше құлшынысты ойларына сіңіруге үлес қоса берсе екен деймін. Сонда біздің жас ұрпақ уақытқа, заманға лайық болып тамаша өсе береді, жан жақты болады. Сонда біздің қазақ халқының атын әлемге таныта береді деген өзімнің ойымды жинақтап айтқым келеді. Гүлназ Асан, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.